Өзгеде жаңалықтарға тоқталайық. Екі адамды өлтіріп, әзін суытқан қылмыскерге байланысты сот үкімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, оқиға өткен жылдың 42 айында Петропавлдың Заречный кентіндегі саяжайлардың бірінде болған. Марқұмдар тұрғылықты мекен жайы жоқ тұлғалар екен. Оларды өлтірген 84-ші жылғы ер адам. Ол да қаңғыбастар санатында. Қылмысын жасаған соң қолындағы құралдарының бірін темір-терсек тапсыратын жерге өткізіп жіберіп, Қостанай жаққа қашқан. Қылмыскер көп ұзамай ұсталды, өз ісін мойындапты. 36 жастағы ер адамға қатысты сот шешімі шыққан екен, бірақ үкім бойынша апелляцияға шағым түсірген. Қылмыстық іс сотқа жолданып, күдіктіге сот үкіміне байланысты 18 жылға дейін бас бостандығынан айыру шарасы қолданды.